Республикасынын аймактык филиалы басқан егесімін. Бүгін көрісіп тұрғанымнан жүдә қуаныштымын, себебі мындай имканиятлар еш хамиде бола бермейді. Студент жастарым менен, үлкен ұстаздарым менен Zoom арқылы көрісіп бір сөйлесу деген. Hazır men Özbekistan Respublikası ham Germaniya Federatif Respublikası men birgelikte şartnama tikarında kanday bizlerde hazırgı uaqtta jumslar bar eken aytıp ötpekşimin, yani bu boş vakansiyalar hakkında aytıp ötpekşi edim. Hazır bizlerde boş vakansiyalar hamşiralarda jumsqa ornalastıru bir orta oku dargayındagı okuşlarımız üçün bular to есть med tarafında med kollejlarda ya med texnikumda 3 yıl okup diplomun alıp 3 yıl üzülüksüz jumıs istegen bolu kerek. Hem de 39 jastan aspau kerek. Bularda merbekelerde 10 ay davamında nemis tiline oktadı. Hem de okut bolgandan soñ уже Goethe Institut tarafından examen tapsıradı. То есть бул жерде халыкаралык неге ахамиятка ие сертификатлар бар. Сол сертификатлар болмаса сырт елге чыгуу караларыбыздын кыйын болады. Кийин ушу сертификатты алган соң визага hujjetler rasmiylashtirib boshlanadi. Hamda so hujjetlarni olgan so'ng buxarolar eng ulkan eng Germaniyada taniqli meditsina tarafındagi nege bolnitsalarda, emlukhanalarda jumıs islep boshlaydi. Ham hozirgi kunda mavsumli bir yillik жұмысты айтып өтпекшімен, бұл жерде бұқараларымыз үшін жүрде жақсы ымканият. Бұл жерде бұқаралар сәубет өтеді. Жұмыс берушіменен неміс тілін бақалау мүмкін. Егер бұған бұқараларға ұсы жұмыс орынларының вақылы тарепінен түсіндірілген несі ұнаса, тәртіпілері ұнаса, бұқаралар өзлері баруына разылық береді, я болмаса басқа вакансия орынларын көруі мүмкін. Қазір бір жылдық маусымлы жұмыс, бұл жерде ресторан қызметшісі, гостиницаларда жұмыс, әмде парк аттракционда жұмыслар. Бұнда 22-35 жас аралығында болу керек. Бұқаралар неміс филологиясы, туризм, гастрономия жөнелісілерінде дипломы болу керек. Әмде Goethe институтының B1 дәрежесі тіл білу сертификатына ие болуы мүмкін. Яки болмасам, документлерін, құжетлерін тапсырып болғаннан кейін бұқаралар өзлері таярланып, неміс тілінің сертификатын кейіншелді алса болады. Бірақ та бұл ендігі жылға жиналып атырған база, бұқаралардың базасы. Бұл жылдың базасы толған себебі бұқараларды ендігі жылға таярлап отырды да. Бұл жерде талап етілетін құжетлер бұл сыртқа шығатын биометрик паспорт, бакалавр дипломы, һәм неміс тілі B1 дәрежесін беретін сертификат, анкетасы, өзі анкетасы бар, сот анкетаны толтырып, біздердің сыртқы мемлекет миграция агенттігінің уәкіліне жіберіледі почта арқылы. Кейінгі таза заявка бұл Узберлин консалтинг карханасы менен түзүлген сырткы мемлекет миграция агенттігінің бұл жерде неміс тілі білетін B2, B1 дәрежесін білетін бұқаралар үшін неміс филологиясы яки педагогика тарауын бітірген бұқаралар үшін
балалар бақшасы тәрбиешісі һәм неміс тілі оқытушысын іздеп жатты. Бұл жерде 22-45 жас аралығында неміс филология айтып өттім жоғарыда һәм судланбаған болу керек. Жаңа айтып өткендей B2 C1 дәрежедегі сертификатқа ие болу керек. Ол халықара стандартқа жауап беретін сертификат. Қандай құжаттар талап етеді? Бұл жерде және сыртқа шығу биометрик паспорты, бакалавр диплом, неміс тілі B2 C1 дәрежесі сертификаты, һәм анкета. Және бұл жерде сыртқы миграция агенттігінің ума маркази несіне мәнзіліне түседі бұл сертификат, не құжаттар. Вакылымызге. Көп бұқаралар біздерге мұражат еткен уақытында бұл қайерде таярлайды біздерді сертификатқа, тілге, қажерге барып, тілді үйреніп, жағы неге халықаралық дәрежедегі сертификатты алсақ болады деген сұраулармен көп мұражат етеді. Бұл бойынша қазір айтып өтемін. Гёте институт деген Германияның тіл үйретуін һәм мәдениетін үйрететін институт бар. Өзі әр бір мемлекетте филиалдары жайғасқан. Біздерде ол Ташкент қаласында Алмазар, Алай базар қасында және Осы Гёте институт һәм де сырт мына линкта өзіңіз қарап қандай курслар бар екен онлайн көріп қатынассаңыз болады. Бұл жерде Hamiga baholarından ko'rsatgan qancha vaqtda o'rgatiladi nemis tili darajasi bo'yicha, degan 0 dan boshlasan 0 dan для начинающих deb yozib qo'yadi. Yoki siz уже boshlang'ich darajadagi til bilimingiz, ko'nikmalaringiz bor bo'lsa, keyin yana izin boshlab o'qiyotgan bo'lsangiz кейінгі дәрежеге шеген бүйірде көрсетіледі. Егер мен тілді білемей, маған тек сертификат, тілді тастықлаушы сертификат керек дейтін болсаңыз, ол әдзеліні ұмтықанлар хақында A2, B1, B2 дәрежесі ұмтықан тапсырушы қаралар үшін деп өзілері ұсы сайт, егі болмасын ұсы каналларда Гёте институт тарапынан жайғастырылған. Кейінгі біздердің сыртқы миграция агенттігінің басқа да қызығы басқа вакансияларды көреміз дейтін болсаңыз, осы Telegram каналындағы линклардан пайдалансаңыз болады. Біріншісінде 3-4-5 линксінде тек Европа мемлекетінде болған вакансиялар жайғасады. Екіншісі миграция агенттігінде ұлыма миграция тарауында қандай жұмыслар әмелге асырылып жатырды, миграция бойынша нелер болып жатырды, нелер болады, қандай жұмыс, бос жұмыс орындары пайда болады, бәрі осы каналдарда беріледі. Һәм де біздердің сыртқа кеткен бұқараларымыздың қазір біздерде Қазақстан Республикасы һәм Россия Федерациясына кету ағымы көп болғанының себебі ояқта бұқараларымызды қадағалаушы вакалатханаларымыз бар. Консульство, посольстводан тысқары сыртқы миграция агенттігінің вакілдері бар. Біздердің вакілдеріміз сыртта жүрген бұқараларымыздың нелері әзір қинақ олға түсіп қаса, егер болмасам ақшасы уақытында ала алмай жұмыс
жұмыс беруші тарапынан қандай да бір келіспеушіліктер болып атырса, сол уәкілдеріміз, сот қараларымыз тұрған жеріне барып, сол жерінде шешіледі мәселелері, һәм қиын ахуалға түскен болса, сол мәселелер көріп шығарылады. Кейінгі слайдты айтып өтерсем, осы миграция хақында. Әм біздердің өзлеріміздің телефонларымыз 55-102-53-32 һәм 55-102-53-34 телефонына звонок етіп, қызыққан сұрауларыңызды берсеңіз болады, я болмасам, біздер мына Квадрат парк, Нүкіс қаласында жайласқан Квадрат парк қасындағы тазадан ашылған моны орай ішінде отырамыз, сыртқы менен миграция, сол жерге келіп консультация алсаңыз болады. Рахмет әтіваріңіз үшін. Енді сұрауларыңыз бар болса, мархамат. Светлана, менде бір сұрау бар да, басқаларда болса да сұраулар болатын болса, берсе болады. Семинар ашық, әмеге дауысы шығады. Бір сұрау қиын айтты, мәселен, университетте неміс тілі профилі бар, білесіз. И осы неміс тілі кафедрасының профессор оқытушылары осы сертификатқа таярлауға таяр ма? Өзіңіз сен оқытыңыз осы жерде. Сол сертификатты таярлауға таяр, бірақ оның еледі жедел рауазылану үшін бір педагогика тарауында именно студентлерді оқыту үшін бір профессор оқыту мұғалім неміс, именно неміс тілі қанегелігі бойынша мұғалім біздердің мұғалімдерді таярласа жүде жақсы һәм де бір прогреске нетер едік те. Қазір мен басқа английский филологиясының факультетін көрсем, бір не профессор оқытушы бар екен, сондай бір обмен дейді ғой, обмен тәжірибе алмасу бойынша бір неміс қанегесі, өзі біздердің мұғалімдерімізді осы сертификат үшін неміс тілі тарауында бакалаврында оқушыларды сөйтіп таярласа, жүде бір жақсы бір неге ерішкен болар еді. Яғни профессор я болмаса оқытушы керек та сырт елден келген. Мен айта жам, дұрыс, сырт елден керек, бірақ біздердің профессор оқытушылар осы сертификатты студентлерді мәселен, яки болмаса бітірушілерді мәселен, 3 айда, яки болмаса 4 айда B2 дәрежесінде хотя бы жетістіруге, мәселен, курс ашатын болса таяр ма соған профессор оқытушыларымыз таярлауға студенттерді? Профессор оқытушыларымыз таяр, бірақ ол затты үйрену үшін әрбір студенттің өзінің байланысы. Сол затты үйреніп, қалеп алу үшін. Рахмет. Ташкентке барып, сол үйренген дәрежесін білген болса, барып Ташкентке тек сертификат үшін экзамен тапсырып, сертификатын ала береді. Біздің университетімізге үлкен имканият, мысалы, неміс тілі профилі бар, бұлардың студенттері мысалы, хотя бы B2 дәрежесін білетін шығар, тіркелушілер. Біздерде мейманхана, гид һәм аудармашылық қызметі, туризм жөніндегі студенттері бар. Бұлар неміс тілін үйренуді ұсыныс етеміз, және айлықлары ем жоғары есапланады. Өткен жылы мен тәжірибемде университетімізден 10-нан астам студенттеріміз Германияға Work and Travel программасы бойынша құжаттар тапсырды, бірақ тілекке қарсы пандемия шарайатында шекаралардың жабылуы и осы коронавирустың әден тысқары көп аурудың көп болуы себепті бұлар бара алмай қалды, бірақ ақырына дейін мәселен беседадан өтіп көпшілік құжаттарын тапсырып өткен еді, бірақ дегенмен жұмыс берушілердің шақырмай қалуы
себепле пандемия себепле бара алмай калды. Энди быйыл да кайсы 2022 жылы, 2023 жылы, келеси жыл үчүн бюджеттер тапшырса, бул жерде жана бир имканият, бюджеттер анкеталар толтуруп болгондон кийин сертификат үчүн эле 6 ай 7 ай убакыты бар адамдардын. Бул убакыт аралыгында немис тилинен сертификат B1 даражасында алса экен, маселен, максатке муваффак болот деген үмүттөмүн. Дұрыс айтасыз. Қосымша ретінде Work and Travel программасында қатынасушылар бюджет тапсырмасынан алдын, по-моему, этап өтереді. Бірінші знание английскийді көргенмен де, бірінші хобби хақында видео түсіру керек. Сондай бір этаплар бар еді меніңше. Бул этаплардын баарлыгынан өткөн эле студенттер тек баруу керек эле да. Энди бир жыл дахилисе сиздин программаңыз менен мамлекетибизде жаратылган шарайытлар менен бизлер улума Казакстан, Россиядан улма векторлорду Чыгыш Европа менен Европага өзгертүүбүз керек да. Маселен, шоферлор, автомобиль айдоочулары, грузовик айдоочулары маселен чет тилин билсе, хотя бы B1 A2 дәрежесінде білсе, бұларды да мысалы Польшаға, Германияға жұмыс қалады да. Мен миграция агенттігінің хабарларын көріп отырамын. Әмеше ұлыма біздерде профессионал шоферлар, яки болмаса мейірбикелер, яки болмаса тәрбиешілер, яки болмаса туризм тарауында қызмет ететінлер, яки болмаса именно және қосымша ауыл қожалығы фермер қожалықтарында агроном яки болмаса басқа жұмысшыларда істейтін адамдар да оларда талап күшті. Біздерде именно осындай профессионал адамдар сол жақта жұмыс істесе өзіне капитал жинауы, кейін 3-4 жылдан кейін бұл жерде өзінің капиталын, өзінің бизнесін бастауы, сол жұмысты давам еттіру мүмкіндіктері жүда кең ашылады деп ойлаймын. Басқа сұраулар болса, мархамат. Сұрауларыңыз жоқ па, Орынбай аға, ұстаздар? Данияр аға? Яқ, сұрау жоқ. Егер студенттер қызықса, жаңағы айтқан мағлұматтар телефондарда айтамыз ғой, солай емес пе? Ага, мағлұматтар телефонда, мына видео YouTube-та да жазылып жатыр. Келген уақытта көру мүмкіндігіне ие. Толық мағлұматтарды мен каналымда жариялап барамын. Мәселен, қайсы студентке қандай талап қойылады, қайсы бітірушіге, осындай процесслерде бәрібір Светланамен бірге байланыста болып тұрамыз, профессор, оқытушылар, бітірушілер. Эльмира апа, сұрауларыңыз бар ма? Сіздің студенттеріңіз биыл бітіреді. Арасында неміс тілін білетін бар ма? Мәселен, базы бір компаниялар болуы мүмкін, Светлана. Тек немецкий емес, английский, мәселен, IELTS сертификаты болатын болса, ол бүткерушіге, я болмаса жұмысқа талабанға преимуществалар болуы мүмкін. Ондай ам жағдайлары күзетілуі мүмкін бұл жерде. Солай емес пе? Ассалаумалейкум, Атабек. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Ассалаумалейкум, қалайсыздар, әме. Светлана, қалайсыз? Ал мен жасу кешілеу кіріп едім зумға. Мен студенттерге сонша айтып едік, кірмепті, аз көріп отырмын. Сол презентацияны жаңа Атабек тастап қойсаң, YouTube нені тастасаң, қызығатын олар бар. Өзің сан білесің группаның жағдайын. Аз уже сертификат табатқан бір екі қызымыз бар. IELTS алды Куназарова Оразхан, және бір екі қызымыз тайырланып жатырды. Мүмкін олар қызығып не қылса, проектке қатынасуы мүмкін. Одан кейін жаңағы именно сол сфера бойынша ма бұл жерде жұмыс, я вообще хәмме қангел бойынша ма? Туризм именно осы сфера бойынша и басқа сфера бойынша жұмыс, бос жұмыс орындары бар. Бұл бойынша мағлұматтарды келтіріп өтеміз кейінгі нелерімізді, дағазаларымызды, хабарларымызды. Светлана жаңа сала болды, сізге айтып отырғаным. Thank you.
Так, бул жерде Жарылык Аганов Жээнбек деген тыңдоочубуз суроо берген. Немис тилин бүткөргөн болсо, диплому болсо, бакалавр да, буга сертификат керек ба? Гёте институтуна. Рахмет Жээнбек суроо үчүн. Бул азыр биздердин бүткөргөн бакалавр дипломубуз Өзбекстан Республикасында B2 сыбыр дарежесин береди. Тек Өзбекстан Республикасы үчүн. Гёте институтының сертификасы ол халықаралық дәрежесін танылған, халықаралық экспертлер танылған Гёте институт сертификатын. Бұл, яғни айтқанда, ингліз тіліндегі IELTS сертификаты менен дәреже берілетін сертификат ұсыменен теңдеп айтаман. Мен бұл сұрауды берген мен, маған ұсында етіп түсіндірген, что бакалавр дипломы біздердің Өзбекстан Республикасында университет бітіріп алған дипломларымыз сыбыр дәрежеге теңкерледі, лекін бұл диплом тек Өзбекстан Республикасының аймағында өтеді. Одан кейін Светлана жаңа бір сұрауда, мысалы жа, IELTS сертификаты бар деп атырсыз ғой, енді біздер аз 4-ші курс бакалавр бітірген студенттеріміз IELTS сертификаты болса, сол сияқты магистратура дәрежесінде оқу мүмкіндігі бар ма Гёте университетінде? Рахмет жауап үшін. Эльмира апа сұрауы үшін рахмет. Бұл жерде тек Гёте институт бұл тіл үйрету институты болып есепланады. Алдыңғы Нүкс қаласында прогресс деген марказ бар еді. Сол менен теңлестірсем себебі алжаспаймын, себебі ол жерде ингліз тілі мәдениеті тілін үйрететін еді. Бұл Гёте институт хам сондай бір марказ есепланады. А магистратураны өзінің қалеген бір Гёте институтына тысқары басқа университетіне тапсырса болады, себебі Германияның университеті Хами үшін бесплатно. Так, онлайн сертификат болады ма дейді? Менде онлайн сертификат бар дейді. Спрач тест. Онлайн сертификат болады ма? Менде B2 бар дейді. Бұл онлайн сертификаттың тастықланған ба? Онлайн сертификаттың срогы да болады ол жерде. Сөз жатларын көру керек, штрих-кодларын. Сіз өзіңіздің тәжірибе хал анкетаңызды жіберсеңіз, һәм соған документіңіз жіберген уақытыңызда сол онлайн сертификатыңызды жібергеннен кейін біздің уақыт көріп шыққаннан кейін сізге жауап береді ол мәселеде. Так, IELTS сертификаты мен бос жұмыс орындары бар ма деп сұрау беріп қойды Нұрниязов Алтынбай. Нұрниязов Алтынбай, ассаламу алейкум. Бұл бойынша сіз жағы Ишбор 1-2-3 деген телеграм каналына кірсеңіз, сол жерде бос жұмыс орындары вакансиялары көрсетіледі, қойылады. Сол бойынша заявка сізге ұнаса, егер болмаса сол талап ұнама сізге ұнаса, сол сертификатыңызбен қатынасуыңызға болады. Так, Светлана Камалова, сізге үлкен рахмет. Уақытыңызды бөліп, біздердің студенттеріміз үшін, профессор оқытушыларымыз үшін бір семинар өткеріп берген үшін, мағлұмат берген үшін. Бұл бойынша мен Қарсу iScience деген каналында, одан кейін Атабек Алимов деген каналында мағлұматлар беріп бараман. Бұл бүткерушілерімізді жұмыспен тәмінлеу актуал проблема есапланады. Бұл тек Өзбекстанда емес, ол Қарақалпақстанда емес, дүниежүзілік проблема. Дегенмен, егер біздер бүткерушілеріміздің біліміне сай, өздерінің талабына сай жұмыс орындарын тауып бере алатын болсақ, демек, университет тек арғы мақсатына жетіскен болады. Себебі университеттің тек арғы мақсаты жеті қанегелерді таярлап,
Demek jumspen temeli halkımızın karavanlığını asuru, bilim derecesini asuru, dünyaya köz qarasını asuru bu besaplanat, osu maksatta. Amelge asuru yolunda bärbir minet migrasiyası agentligimen birge istesek, daxilese, şet ellerde de jumspen temeliuge yersemiz degen ümittemin. Eğer üniversitetin tikerüşleri şet elde jumıs isteytin bolsa, ol jerde jaqsı özün karierasını kötürüp ketetin bolsa, bul üniversitetin reputasiyasının ham kötürülüwine alıp keledi, professor oqutuwçylardyň reputasiyasının kötürülüwine alıp keledi meniň pikirimçe. İ kelejekde olardyň jumyşlaryna tabyslar tilemiz. Sizge ülken rahmet. Hemege dikkatlanış için rahmet diyeyim. Sorular bolmasa, onda bugünkü seminarımızı jabyk dep jarayalayma. Rahmet sizge de. Jädem bergeniniz üçin.